Жаңаузен оқиғасы кезінде президент әкімшілігін басқарған Асылбек Аслам Мусин ұлы Асылбек туралы мәлімдеме жасады. Қазақстанда құранеттер ілімінің негізін салған деп есептілетін Асылбек Мусин 2017 жылдың соңында Ригада қайтыс болған. Көз тірісінде діни көзқарасы бойынша көп сынға ұшыраған ұлы туралы пікір білдірген саясаткер Асылбек жайында деректі фильмді әзірлепті. Жаханға жарық сыйлаушы ретінде суреттелген Асылбек Мусин 20 жасынан дінге бет бұрыпты. Ақшта 4 жыл тұрған Асылбек беделді оқу орнына түсіп, бірақ оқуын аяқтамай кеткен. 2007 жылы Ізгі Амал деген қоғамдық бірлестік құрып жетекшілік еткен. Алайда дін өкілдері тарапынан сынға ұшырап, тіпті мұсылмандар діни басқармасы оны діни секта деп жариялады. Бірақ саясатта салмағы барда ел алдына көп шыға бермейтін Аслан Мусин ұлым бар ізгі қасиетті бойына жиған адам еді дейді. И мой сын, мой Асылбек. Менің ұлым, менің Асылбегім осы фильмнен кейін сіздерге жақын бола түседі. Ол өте мейірімді, жанашыр, адал адам еді. Адамдарға тек жақсылық қалайтын. Біздің есімізде ол үлкен жүректі, зор тұлғалы болып қалады. 3 минутта сөйлеген Аслан Мусин қиын сәтте қолдау білдіргендерге алғыс айтты. Ал ұлына қатысты сыни пікірлер мен жағымсыз сөздер ақпараттың аздығынан деді. Құраншылардың жетекшісі болған Мусиннің 15-ші қабаттан құлағанын Рига полициясы да нақтылап қылмыстық іс қозғаған. И вот в этом аяте. Осы аятта басқа аяттардағыдай монотеизмнің мағынасы жасырынған. Табиғи шынайы монотеизмнің мағынасы бар. Ол құдай деген не деген сауалға берілетін жалғыз дұрыс жауап. Асылбектің өлімі туралы алғашқы мәліметтерде ол біреуге кедергі келтірер саяси тұлға болған жоқ деген. Бірақ оның философиялық ойлары мен құдай туралы көзқарасы кейбір діни ұйымдардың ұстанымына қайшы болған. Ал латвиялық мамандар Мусиннің нақты неден көз жұмғанын хабарламады. Жарас Ниязбек, Информбюро, Алматы.